Мынау ойын күшті шықты. Так, мынаны өшіріп қоя салайық. Өшіп тұра берді екен. Мынаны сандыққа салып қоя салайын. PlayStation ойын қойшы андайға. Е, тоқта, сағат неше болды, ей? Ё, жұмысыма кешігіп қалыппын ғой. Оны басып не болып кетті, қолыма вообще не болып кетті? Ойбай, ой, қасқа өзім таптап. Так, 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 мынаны істейміз. Так, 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 күшті бір түсеміз нақты біз екеуміз. Так, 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 а, так, тоқта. А, иә, айтпақшы, достар, бәріңе сәлеметсіздер. Сендермен мен, Нұрко. Білесіздер, видео шықпағанына 3 ай ма, 3 ай еттім ғой енді, апта болды, 3 апта, 4 апта болды. Сол себепті кешірім сұрайын деп жатырмын. Просто мен үйде болған жоқ және де не болған жоқ. Енді бүгін енді түсіріп жатырмын бір видео, любой, білмеймін енді, бір нақтына байланысты ғой. Так, мында житель жоқ. Мынау не бәле екен, ей, түсінбедім әйтеуір. Сразу мақұл, бір бірде бір бәлесі болады ама бір не болу керек, қашан ақша түседі? Достар, айтпақшы, сендерге көп көп рахмет, достар. Мені яғни ұзақтаған өзім сұрап жүрген подписчигіме жеткізгендеріңізге, яғни 100 подписчигіме жеткізгендеріңізге көп алғыс беремін, сендерге білдіремін. Қазір мен түнде түсіріп отырмын бұл видеоны. Ай, және, достар, менің екінші арнама да келіп кетіңдер. Ода бір рет болсын бір серия шықты, достар, қаладағы өмірі шықты. Енді ары қарай бір видеолар шығарамын деген ойдамын, бірақ білмеймін, шығарамын ба, шығармаймын ба. Бірақ шығарып қалуым да, достар, әбден мүмкін, достар. Ну, так, солай енді. Түсінбедім енді анау мына заттарын салып кетейін. Ей, түсінсіңдер ма, ей? Серьезно, жынымаңдар, қомық бірдеңе ғой. Мә, анау мынаумен қойшы, керек емес мынау. Сындырып алдым байқамай мен. Мақұл. Так, менде еще бүгін креатив бар. Так, мына телевизорды өшіру керек, бірақ өшпейтін бәле бұл да. Мақұл, енді енді анау не зат екен? Ойбай, заттарымды саламын деп қаяқ болдым мен. Мына заттарымды салып, давай ананы көрейік. Бұл ойын, достар, болған мейлі енді. Достар, бұл ойын шын өмірде енді вообще тікпеңдер, шынымды айтайын, шынымды айтып қояйын. Тоқташы, маған бір сообщение келеді, мэрдан келіп тұр. Не дейді мэр? Сен, Нұрко, бұл сендерге көп көп ойнайтын келетін болса, ол оны сендер соткадан подражание істейсіңдер, уақыттан ұтып аласыңдар. Егер де ұтылсаңдар, ақшаларың берілмейді, ұтсаңдар, ақшаларың беріліп отырады, Каспиға салынып көптеген отырады дейді. Так, достар, соткамен істейтін маған нақты ссылкасы жазылып тұр. Фейсконс дейді. Опа, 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 так, все, мынаны яқты тігілік енді. Енді 14 не жакоптер. Опа, давай, жетсей. Ё, так, достар, ана чуть жеңуге. Давай, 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 давай. Так, достар, анау тут сообщение келіп тұр. Оны сендер немесе сол автоматтың артынан табасың ақшаны дейді. Ну, давай. Есть, достар, ё, сендім. Ебать, қолым не кетті. Ебать, жеңдім, достар. Ё-моё. Так, так, мен бұндай ақшаны көрдім, бірақ бұл не мынау? Мен мынандай ақша Ютубқа қосса болды, бірақ, ё-моё, осындай ақша көп болды. Мен Ютубқа қосып бәрін жоғалтып. Так, достар, мен бағана міне тұр ғой, 14 тіктіп еді, начальник көтеріп алды. Базар жоқ па, базар жоқ. Енді қазір мынаны тіксем ше, маған толтырып доллар бере ме екен? Енді тоқта, сайт өзгеріп кетті оның. Ворочите one, ворочите one. Все, енді жеті, ақша жоқ емес. Все, давай, басталды. Давай, давай, давай. Чуть-чуть қалды. Yes! Ұттым! Ебать, достар, жеңіп кеттім. Ебать! Не мынау? Мынаны ойнап көрейінші. Опа. Мхм. Опа, опа. Чуть-чуть қалды. Так, так, давай. Давай, давай. Yes! Еба! Толтырып жеңіп кеттім нақты. Так. Ішінде тағы бірдеңе, анау менікі де ғой. Ой, керек емес. Достар, көрдіңіздер ме? Достар, мен сендерге жасырып жүрген, яғни өзімнің тікелей затым бар. Ол қазір примерно осы жерлерден бастап. Примерно такой жақта қарай, короче. Сендерге мен жасырған жоқпын, достар. Осындай бірдеңе, бірақ бұл не екенін білмеймін. Мен енді келіп тұрмын бұл жаққа. Қоямын анау мен подвалымын дейді. Мына бұндай заттар жоқ болған тұғын. Шынымды айтайын, достар, мынандай заттар жоқ болған. Мен не бастым? Мүмкін бір жаман сандық, сандық, сандық. Үстіге барып бір оқиыншы. Нормально ұқсап. Өйткені мына жақта оқыған біртүрлі екен. Мынаны мына жаққа қоя тұрайын. Мынаны жауып тастайын. Болды. Енді ана затты оқиық. Егер де бұл записьті оқып отырсаң, бұл жерде тез қаш. Бұл жақта маньяк. Достар. Бұл жақтың мыналар айтып еді ғой. Бұл жақта ешқандай маньяк болмайды деп. Достар, осы жерде сындырып тастады ғой, шын ма? Бірдеңе. Ананы точно өлтіру керек ше. Барайық та аузын пах еткізейікші. Есен. Кеттіңдер бар, ей. Біздің ауылда сендер не жоқ. Сендерге біз келдетіп кетіңдер бар, ей. Кет құру. Еле. Кетесің ба, жоқ па? Кетесің ба, жоқ па? Достар, мынаны былай, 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 былай. Астыңға салып анау түсіп кетті. Енді мынаны түсірейік та. Все, все, все. Ә, түсіп бара жатыр өзі. Өйткені мынау кете бар. Мақұл. Короче, кетіңдерші, бұл не береді, короче. Достар, мен мына ақшаның бәрін алып, неге бармайын? Қоямын, мына затты сындырып тастайын. Басқаларға тағы өзгеріп бермейді. Жаман зат алып келмеу үшін мынандай бірдеңе берсеңдер ғой. Сосын мында білмейді мен. Так, ой, достар. Так, не? Сен бұл ақшаңмен любой зат сатып аласың. Даже сен саған берген карточкада. Вот, достар, маған бір карточка берді ма не? А, достар, мен асығыс үстіне болып карточка неғып салып жатырмын ба? Қандай карточка? Натуре, в натуре бар екен. Деген не дейді? Сенің ноутбугыңа қара дейді. Қосайық. Не дейді? Бұл саған айтылған бұл жұмбақ. Сен бұны ұттың. Шынымен де алдың. Және де бұл карточкадан любой магазинге барып көрсетіп, яғни тегізіп, бүкіл зат алып кете аласың. Бұның ішінде ақша жоқ болса да бәрін білесің. Так, достар, еба! Баядан мен точно. Рахмет. Админ болып біреусің, короче. Опа, мэр ғой, отвечаю. Достар, мен юпи деп қуанатындар бар екен ғой. Күйдім емес па, отвечаю ғой. Міне, жақта біреуін тығып қояйық. Тығылды ма? Тығылыпты. Мына жаққа үшеуін тығып кеттім ба? Толтырып тығып кете салайын. Жоқ, бұл жақта тыға алмайды екен. Или бүйтейік. Тағы да бір сандық алайық. Енді толтырып алып не істеп жүр енді? Сандыққа сандық салып жіберейік, өйткені ол сандыққа сандық керек. Біртүрлі істеледі екен енді. Ебать, ана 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 жительге бере салайықшы. Жаңағы житель просто не істеп жүр? Житель, жанды житель, бірақ та сонда да саған подаркам бар. Мына ал, алмасың, алма, саған подарок. Маған мен сенбеймін, мен сенбеймін емес, мен сенемін. Просто мына прикол үшін бере салайын деген, қуанышы болсын дегенде. Достар, короче, осымен біздің видео соңына жақындап келе жатыр. Видео ұнап жатса, лайктарын басып, комментарий жазып, арнамызға тіркеліп, мені енді 200 подписчикқа шейін жеткізіп. А сосын бізде PS5, біздің шынайы өмірге, шынайы өмір сияқты PS5 қой мынау. Потом мынандай ойнау керек PS5. Короче, достар, давайте, пока пока.